Баршаңызға қайырлы күн. Тортты не болмаса пирожныйларды велюрмен қаптаған кезде лайфхакты сіздерге айтатын боламын. Менімен бірге болып, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауын басып қоюды ұмытпаңыздар. Тортты велюрмен қаптаған кезде қалып кеткен қалдықты мен үнемі осындай қапшыққа құйып қоямын. Және де осы қапшығымыздағы қоспамыз бізге қажет болады. Ол үшін ыстық қайнап тұрған суымызға осы қоспамыздың аузында ақсылап жауып саламыз. Және де осы қоспамыздың ішіндегі шоколадымыз бен какао масламыз толығымен еріген күтеміз. Міне қараңыздар, біздің қоспамыз толығымен еріді. Енді осы қапшығымыз бен бірге ыдысымызға саламыз. Қапшығымыздың бетін ашып, краскапульттің қалпағын кигіземіз. Бұл лайфхактың бір ерекшелігі, қоспамызды ерітіп алған соң сразу пайдалана бересіздер, ешқандай термометрмен өлшеп отыруды қажет етпейді. Енді қағазға сүйеп тексеріп көрейік. Міне өздеріңіз көріп отырғанда себіліп тұр. Ендеше менің сіздерге айтқан лайфхагым пайдалы болды деп ойлаймын. Және де қалып кеткен велюрлық қалдықтарды осылай пайдаланады деген үміттемін.